Ауғанстаннан қашқан босқындар елімізге кіргізілмейді және шетелдің әскери базалары Қазақстан аумағында орналастырылмайды. Бүгін Душанбеде өткен қауіпсіздік кеңесінің сессиясында мемлекет басшысы осылай деп мәлімдеді. Әр Қасым Жомарт Тоқаев ауған елімен сауда экономикалық байланысты қалпына келтірудің маңыздылығына тоқталды. Сондай-ақ барлық сын-қатерді, соның ішінде терроризм мен экстремизмнің таралуы, қару-жарақ пен есірткі саудасының артуы және босқындардың жаппай босуы секілді мәселелерді шұғыл шешу керек екенін атап өтті. Әлем назар ауған алқалы жиын жайында Досжан Маратұлы. Душанбе орталық Азиядағы тарихы терең шахар. Жайқалған жасыл желек пен зәулім ғимараттар көздің жауын алады. Халқы бейбіт күнде бейқам өмір сүріп жатыр, бірақ небәрі 200 шақырым жерде тәліптер билікті күшпен басып алған Ауғанстан тұр. Бұл тәжіктерге ғана емес, тұтас өңірге қауіп. Сондықтан ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше мемлекеттердің басшылары Душанбеге жиналып, осы мәселені тағы бір таразы талқысына тартты. Құрылғанына биыл 19 жыл болған ұйымның негізгі міндеті өзара әскери ынтымақтастық орнатып, қауіпті бірлесе еңсеру. Құрамына 6 мемлекет – Қазақстан, Армения, Ресей, Беларусь, Қырғызстан және Тәжікстан кіред. Бірақ коронавирусқа байланысты карантинде отырған Владимир Путин жиынға онлайн қатысты. Ал өзгелері протоколға сай суретке түскен соң күн тәртібіндегі мәселелерді алдымен шағын құрамда талқылады. Нам прежде всего удалось целым поддерживать высокий уровень политического взаимодействия. Біз саяси тұрғыда өз іс-қимылдарымызды жоғары деңгейде іске асырып келеміз. Сыртқы саяси көзқарастарымыз ортақ. Екіншіден, халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелерге келгенде бірлескен шара қабылдай алдық. Парламентаралық байланыс кеңейді. Ауғанстандағы жағдай ушыққан кезде ұжымдық әрекет ету дайындығы жоғары деңгейде қамтамасыз етілді. Әсіресе бітімгерлік мақсаттағы жұмыстарымыз өз нәтижесін беруде. Бұдан соң сөз болған негізгі мәселе Ауғанстан. Осы орайда Қасым Жомарт Тоқаев тәжік-ауған шекарасындағы қауіпсіздікті бірлесіп арттыруымыз керек деді. Бұл ұйымға мүше елдердің тыныштығы үшін қажет. Сондай-ақ, шұғыл мониторингтік топ құру жайлы Тәжікстан ұсынысын қолдайтынын жеткізді. Осы арқылы ауған еліндегі ахуалға бақылау жасап, түрлі қауіптің алдын алуға болады. Әрі мемлекет басшысы тәліптерден қорқып қашқан босқындарға қатысты ұстанымын айтты. Поддерживаем общую позицию о неприемлемости размещения афганских беженцев. Ауған босқындарын және елдеріміздің аумағында шетелдің әскери базасын орналастырудың тиімсіздігі туралы ұйымға ортақ ұстанымды қолдаймын. Сонымен қатар, гуманитарлық көмек пен ауған халқына халықаралық қолдау көрсетудің маңыздылығын ескеру қажет. Осы орайда Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстандағы миссиясының қызметкерлері Алматы қаласында уақытша орналастырылды. Я ауған еліне гуманитарлық көмек қажет ақ, өйткені билікке кім келсе де миллиондаған бейбіт халық аш жалаңаш. Қазір шекара жабылып, сауда саттық тоқтаған. Сол үшін елді қымбатшылық пен тапшылық жайлады. Мұның арты азаматтық соғысқа апаруы мүмкін, дейді президент. Сондықтан сауданы қайта жандандыру маңызды. Считаю важным по возможности восстановить сложившиеся региональные торговые. Ауғанстанмен арадағы қалыптасқан сауда экономикалық, көлік логистикалық және энергетикалық байланыстарды мүмкіндігінше қайта қалпына келтіру маңызды деп санаймын. Ауғанстандағы ұзақ мерзімді стратегиялық ұстанымдарын әзірлеуге қатысты жаңа биліктің қызметін мұқият бақылауды жалғастыру қажет. Біздің негізгі бағдарымыз Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің шешімі. Қазақстан оны толық қолдауға ниетті. Десе де сауданы жандандыру үшін тәліптермен келісімге келу керек. Егер олар сауданың жанданып, елдің экономикалық ахуалы жақсарғанын қаласа, міндеттемелер алып, соны қатаң ұстануы тиіс. Предлагаю принять конкретные меры по координации действий и обеспечению взаимодействия в отношениях с новой афганской властью. Ауғанстанның жаңа билігімен іс-қимылдарды үйлестіру және ықпалдастықты қамтамасыз ету жөнінде нақты шаралар қабылдауды ұсынамын. Жаңа ауған билігі шекаралас мемлекеттермен аймақтарға терроризм қаупінің таралмауына жол бермеу жөндегі міндеттемелер алуы тиіс. Бұл біздің айқын басымдығымыз. Бұл есірткі тасымалымен заңсыз көшуге қатысты. Олармен күрес барлық мүдделі тараптардың ұжымдық күш жігерін талап етеді. Сессияда мемлекет басшылары ұйым сарбаздарын құқықтық медициналық қолдау және материалдық техникалық жабдықтау секілді ортақ келісімдерге келді. Әрі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың ұсынысы да қолдау тапты. Ол бітімгерлік қызмет туралы келісім. Бұл бастамаға сәйкес осы ұйымның бас хатшының жанында арнайы өкіл тағайындалатын болады. Бұл арнайы өкіл бітімгерлік мәселеменен айналысатын болады. Өздеріңіз білетінде, мына бұл шеңберінде біздің қазақстандық бітімгерлік әскерлер әртүрлі аймақтарда үлестерін қосуда.
Я қазақ бітімгерлері осы уақытқа дейін Тәжікстан, Батыс Сахара мен Кот-Дюварада және Иракта Біріккен Ұлттар ұйымының осындай бітімгерлік операцияларына қатысқан. Енді ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы аясында осындай миссияларға жіберіледі. Тіпті Ауғанстандық ахуалды реттеуге көмектесуі мүмкін. Ал саммит қорытындысы бойынша ұйымға мүше мемлекеттердің басшылары ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің декларациясын қабылдады. Президенттің айтуынша, бұл ұйым жұмысының маңызды бағдары. Ендігі міндет осы келісімдерді іске асыру. Өйткені бұл экстремизм, терроризм секілді тамыры құрлықтан құрлыққа жайылған кеселдермен күресуге сеп. Ал сессия қорытындысы бойынша тараптар ұйымға бір жыл төрағалық еткен Тәжікстанның жұмысын жоғары бағалады. Ендігі кезек Арменияда. Айта кетейін, келер жылы ұйым үшін мерейтой құрылғанына 20 жыл. Досжан Маратұлы, Жаслан Жақсай, Асылбек Құспанов, президент Телерадио кешенінің көмегімен ұлттық арна, Душанбеден.